Тұтыну шығындарының ақысын тек жекеменшік пәтер иелері кооперативі ғана қабылдай алады. Өзге қызмет көрсету мекемелерінің ондай төлемді жинауға еш құқылары жоқ. Парламент мәжілісінің депутаты Владислав Косарев аталмыш мәселеге қатысты ойын осылай жеткізді. Жергілікті тұрғындармен кездесу барысында халық қалаулысы мәселені құзырлы органдардың қарауына жіберу қажеттігін атап өтіп, қала әкіміне тапсыратынын айтты. Парламент мәжілісінің депутаты Владислав Косарев Семейге сапар барысында қала тұрғындарымен кездесті. Кездесу кезінде халық қалаулысы Қазақстанның халықтық коммунистік партиясының бағыт-бағдары жөнінде түсіндіріп, тұрғындарды толғандыратын мәселелермен танысты. Косаревтің айтуынша, 2012 жылдан бері парламент құрамына енген партия халықтың мұң мұқтажын жоғары жаққа жеткізуге тырысады. Мы категорически против того, чтобы... Зейнетақы төлемдерінің жинақтау қорлары арқылы басқарылуына біз қарсымыз. Ұзақ жылдар бойы елге еңбек еткен адамдарды қартайған шағында мемлекет қамқорлығына алуы тиіс. Сондай-ақ мемлекет халықтың денсаулығын түзеп, толыққанды білім алуын қамтамасыз ету керек. Біз осы ұстанымды қолдаймыз. Мемлекеттің денсаулыққа қатысты бар мәселені адамдардың өз мойнына жүктеп, медициналық сақтандыру қоры арқылы реттеу шешімін дұрыс деп санамаймыз. Мемлекет өз азаматтарының денсаулығын сақтау үшін қаржы құюға міндетті. Кездесу барысында тұрғындар депутатқа әртүрлі сауал жолдап, қаланың әлеуметтік мәселелеріне қатысты ойларымен бөлісті. Оның бірі қаладағы жолдарға қатысты. Қазір асфальт 15 сантиметрге көтерді, құдықтар ішінде қалды. Автокөлік келе жатып дөңгелегі ұшып кетеді. Ешқандай бақылау жоқ. Біздің депутаттар қайда? Орталық көшелер ғана жөнделіп, шеттегілер қалып қояды. Мәжіліс депутаты Владислав Косарев тұрғын үй коммуналдық саласына қатысты көптеген мәселелерге қанықты. Ол пәтер иелері кооперативтері аты жамылып, пайдалану шығындары үшін адамдардан ақша жинайтын көптеген жеке меншік ұйымдардың көбейгеніне қынжылды. Бұл заңсыз, дейді ол. Как это так получается, что... Бұл қалай болғаны? Тұрғын үй кооперативтерінде бір адам пайда болып, біз қызмет көрсетуші ұйымбыз. Пәтер иелері кооперативтерінде емес, маған ақы төлеңіздер деуін қалай түсінуге болады? Ал өзі КСК үшін ештеңе жасамайды. Ал ақшаны өзге кооперативтерге қарағанда екесе көп жинайды. Бұған қала әкімі мен құқық қорғау органдары назар аударуы тиіс деп ойлаймын. Депутаттың атап өткендей, халық қалаулылары 20 шілдеге дейін іссапарда болмақ. Олар осы уақыт аралығында сайлаушылармен кездесіп, тұрғындардың мәселелерімен таныспақ. Владислав Косарев Семейден кейін облысымыздың өзге де елді мекендеріне баруды жоспарлап отыр. Бақтоптаева Елжан Мағзумов, Семей, телеарнасы.